бәрін қалай жасадың? Келдің, көрдің, жеңдің. Және еш қиналмастан, а? Бұған себеп, мен не жасасам да шын жүректен жасағандықтан шығар, Бекежан. Деген, сен не үшін менің жолымда кездестің? Сенің кесіріңнен менде тек бақытсыздық бола береді. Басында мені жеңісімнен айырдың. Одан кейін сүйікті қызымды тартып алдың. Ал енді менің өмірімді құтқарып қалдың. Сонда сен осының бәрін мен кешіре алады деп ойлайсың ба? Бекежан, өкпелеме. Тағдырымыз солай болып тұрса, не істей аламыз? Ал алдымызда әлі ұзақ өмір жолы бар. Кім білет, бізді әлі не күтіп тұрғанын? Төлеген, сен босқа солай ойлайсың. Мүмкін біз дос болар ма едік? Бірақ бұл өмірде емес. Не айтып тұрсың, Бекежан? Не істемек ойың бар? Қазір бұл жер бетінде екеумізге бірдей орын жоқ. Біздің жекпе-жегімізді Жібек тоқтатқан еді. Мен сол шайқасты жалғастырғым келеді. Жоқ, Бекежан. Мен сенімен күреспеймін. Сен менің жауым емессің. Кешір, бірақ мен өз қалыңдығыма асығып бара жатырмын. Төлеген, мен сені жекпе-жекке шақырып тұрмын. Маған арқаңмен бұрылмай ақ қой. Бекежан, байыпты бол. Мен асығып барам. Уақытымды бос сөздермен құр өткізгім келмейді. Амалым қанша, Төлеген. Сенің кетуіңе жол бере алмаймын. Менің басқа таңдауым қалмады. Төлеген, осымен бәрі де бітті. Ал қыз Жібек бәрі бір менікі болады. Қош бол. Біз жеңдік. Дұшпандарымыз біздің жауынгерлердің жойқынына шыдай алмады. Ойраттардың тобыры толығымен жойылды. Ал біздің басты батырларымыз қайда жүр? Бекежанның өзі қайда? Ал Төлегенші? Ол қалай болғаны? Бізден бірін жолға шығып, жеңісің хабарын алғашқылар болып жеткізбекші еді ғой. Сонда әлі келмеген бе? Шымбай, олар неге бөгеліп жатыр? Қайда олар? Мен өзімді түсінбей тұрмын. Мүмкін жолдан адасып кеткен шығар. Олар баяғыда осында болу керек еді ғой.
Ва, Алдияр. Сен хабарды естідің ғой. Біз жеңдік. Мен өз сөзімде тұрдым. Енді маған берген уәдеңді орындайтын кез келді. Сенің қызың Жібек менің әйелім болуға тиіс екенін есіңнен шығармаған шығарсың. Бекежан, сабаңа түс. Менің берген уәдемді есіме салудың қажеті жоқ. Әр қашан айтқан сөзінде тұратын адаммын. Оған күмәнданатындай себеп болмаған сияқты. Одан да бізге төлегеннің қайда екенін айт. Біздің келісіміз әлде күшінде ме? Мен соның жауабын білгім келеді. Яма жоқ па? Төлеген қайда? Оған не болды? Бекежан, төлеген қайда? Жауап берсеңші. Ол неге сенмен бірге келмеді? Қайда кетті? Ал төлегенді айтпақшы едіңдер. Ей, Бекежан, басымызды қатырма айтсаңшы, оған не болды? Бірге кеткен болсаңдар, неге қасыңда жоқ? Ол неге келмей қалды? Жарайды, мен жауап берейін. Төлеген өлді. Енді ол жоқ. Неменеге барлығын маған тесіне қарап тұрсыңдар? Басқаша болуы мүмкін бе еді? Күшік арыстанға тиесілі дүниені тартып алмақшы болды. Сол себепті өмірмен қоштасты. Онда тұрған не бар екен? Шал, қартайған екенсің. Қылышпен сермеу үшін де күш керек. Ол жаңа ғана менің жалғыз ұлымды өлтіргенін мойындады. Адамдар, бұған сендер қалай қарап тұрсыңдар? Заңдарың қайда? Әрекет етсеңдерші, балам үшін кек алыңдар. Байлаңдар оны. Біз оны заң бойынша жазалайтын боламыз. Эй, бұларым не? Қайдағы біреудің өлімі үшін сендер шынымен де мені байлап қоймақсыңдар ма? Алдияр, не істеп жатырсың? Сен үшін қаншама жыл соғысқан адамды жазалайын деп тұрсың ба? Менің саған жасағандарым үшін көрсеткен ризашылығың осы ма? Бекежан, біз сені ерліктерің үшін емес, жасаған қылмысың үшін жазалаймыз. Қаршыға, маған мына естерінен ауысқандарды қууға көмектес. Эх, Бекежан, сен төлегенді босқа өлтірдің. Енді заң алдыңда жауап бересің. Мен саған көмектеспейін. Олай болса, сатқындарсыз-ақ әрекетімді жасаймын. Өмірімде бірінші рет жалғыз шайқасайын деп тұрған жоқ. Қой, Бекежан, құрбасқа қоғаңдамайық қой. Бәрібір бізден қашып құтыла алмайсың. Қылмысың үшін жауап беруге тура келеді. Тоқтаңдар, Жібек жоғалып кетті. Ол төлегеннің өлімі жайлы хабарды естіп, бір жаққа қарай жүгіріп кетті. Мен оны еш жерден таба алмадым. Сонда қалай, жоғалғаны несі? Қалайша жоғалып кетті, қайда? Тез арада менің қызымды табыңдар. Әй, Жібек қызым, ай, не ойлағаның бар? Іздеңдер қызымды, тездетіп іздеңдер! Жібек! Жібек! Жібек!
төлеген, сен не үшін менің жолымда кездестің? Сенің кесіріңнен менде тек бақытсыздық бола береді. Басында мені жеңісімнен айырдың, одан кейін сүйікті қызымды тартып алдың, ал енді менің өмірімді құтқарып қалдың. Сонда сен осының бәрін мен кешіре алады деп ойлайсың ба? Бекежан, өкпелеме. Тағдырымыз солай болып тұрса, не істей аламыз? Мүмкін әлі жақсы достар болып кетеміз. Мүмкін біз дос болар едік, бірақ бұл өмірде емес. Бұл жер бетінде екеуімізге бірдей орын жоқ. Біздің жекпе-жегімізді Жібек тоқтатқан еді. Мен сол шайқасты жалғастырғым келеді. Жоқ, Бекежан, мен сенімен төбелеспеймін. Ал қазір асығып барамын, мені қалындығым күтіп тұр. Тоқта, біз әлі сөйлесіп болған жоқпыз. Біз сөйлесетін ештеңе қалмады, қош бол. Менің басқа таңдауым қалмады. Мен сені жібер алмаймын. Ал қыз Жібек бәрібір менікі болады. Қош бол. Жау күйреді, біз жеңдік. Біздің батырларымыз Төлеген мен Бекежан қайда? Олар келмеппеді? Олар қайда? Өзімде түсінбей тұрмын. Қараңдар, анау Бекежан ғой. Ол неге жалғыз келе жатыр? Мен өз сөзімде тұрдым. Енді маған берген уәдеңді орындайтын кез келді. Менің берген уәдем есімде. Төлеген қайда? Сізге Төлеген неменеге керек? Бекежан, сендер бірге кеттіңдер ғой. Не болды? Неге жалғыз келдің? Төлеген өлді. Енді ол қайтып келмейді. Не болды? Неменеге таң қаласыңдар? Басқаша болуы мүмкін бе еді? Күшік арыстанға тиесілі дүниені тартып алмақшы болды. Сол себепті өмірімен қоштасты. Базарбай Бекежанға қарай ұмытыла кетті. Сабыр сақта, ақсақал, қылышпен сермеу үшін кәрілеусің. Адамдар, адалдық қайда? Ол менің жалғыз ұлымды өлтірді ғой. Ұстаңдар оны, біз оны заңмен соттаймыз. Мені соттайсыңдар ма? Сендерді қаншама жыл бойы жаудан қорғаған адамды ма? Бекежан, біз сені ерліктерің үшін емес, жасаған қылмысың үшін жазалаймыз. Қаршыға, маған мына естерінен ауысқандарды қууға көмектес. Жоқ, Бекежан, мен саған көмектеспеймін. Жарайды, сенсіз ақ әрекет ете беремін. Бәрібір бізден қашып құтыла алмайсың. Бекежан, қылмысың үшін жауап беруге тура келеді. Жібек жоғалып кетті. Оны іздеп таба алмай жүрмін. Жылдам қызымды табыңдар. Жолымнан аулақ кет, мен табамын оны. Оны тоқтатыңдар.